Қайырлы күн, достар. Маған YouTube'дан келетін сұрақтардың бірі, көп қойылатын сұрақтардың бірі, Pinduoduo'дағы картамызды қалай өзгертеміз, немесе басқа карта қалай қосамыз деп сұрайды көбіне. Сол тақырыпта бүгін видео түсіріп отырмын. Менің өзімнің картамның срогі өткен, яғни басқа картаны өзгертуім керек. Яғни ол жақтағы картаның номері, артындағы CV коды барлығы өзгерген, соны өзгертемін. Бірақ быстрый доступ жаңағы төлем жасайтын кездегі номері сол күйінде қалады. Быстрый доступ 6 нөмірлі сан тереміз ғой, сол міндетті түрде сақталып қалады екен. Енді ол үшін біз өзімізге керекті ұнаған товарымызды таңдап аламыз. Сол товарға енді төлем жасаймыз. Мына жерде таңдалып тұр. Біріншіні таңдадық. Сол бойынша қызыл кнопканы басамыз. Енді мына жерде быстрый доступымыз басылатын жер ғой, сол жерде виза деген батырманы басқанда үшінші тұрған қызыл кнопканы басамыз. Енді ең төменге мына жерде жазылатын орын тұр. Мына суретке түсірсеңіздер де болады, немесе мен секілді қолмен теріп жазсаңыздар да болады. Мен қолмен теріп жазып болғаннан кейін мына қызыл батырманы басамыз. Қызыл батырмадан кейін біз өзіміздің даныларымызды енгізетін боламыз. Мен мына жерде дұрыс жаздым ба деп тексерудемін. Мына жерде енді өзіңіздің визада аты жөніңіз қалай жазылып тұр, дәл солай бас әріптермен жазып шығатын боласыз. Екіншісінде мен картаңыздың қай уақытқа дейінгі жарамдылығы соны жазасыз. Үшіншісіне картаның артындағы CV номер жазасыз. Осының барлығын толтырып бітесіз. Толтырып біткеннен кейін қызыл батырманы басамыз. Қандай тақырыпқа видео түсіру керек, қандай тақырыпта сұрақтарыңыз бар, комментарияға жазып қойып отырсаңыздар болады сұрақтарыңызды. Мен мына жерде даналарды енгізіп жатырмын. Осының барлығын толық жазып болғаннан кейін сіздердің оплаталарыңыз қабылданады. Үшінші жолға карточканың артындағы CV кодты терудемін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, мені қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Сіздер лайк басып қолдаған сайын мен көптеген видео түсіретін боламын. Мен төбе Каспий Голдтан 2,21 юань покупка жасалды деген сообщение келді. Берген ақпаратым пайдалы болды деген ойдамын. Келесі кездескенше.